Биыл жетісулық диқандар рекордтық көлемде қант қызылшасын жинады. Жиын терім науқаны әлі жалғасып жатқан ескерсе, көрсеткіш қазіргіден де арта түспек. Шаруалар мұндай көрсеткішке тың технологияның арқасында қол жеткізіп отырмыз дейді. Әр гектарына 800 центнерден өнім алып жатқандары да бар. Ал өңірдегі қант зауыттары алқаптан жеткен тәтті түбірді қабылдау үшін күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшкен. Шаруалар алып қызылшаны алақандарына сыйдыр алмай мәз, тәтті түбірлердің әрғайсының салмағы 4-5 келден асады. Айтуларынша табыстарын интенсивті технологияның көмегімен еселепті. Биыл олар алдымен тұқым сортын жаңартып, ерте көктемнен бастап дақылдың күтіміне ғалымдарды жұмылдырған. Бұл енді ғылыми түрде айланысқанның нәтижесі деп ойлаймын. Әр гектарынан 700-750 центнерден қант қызылшасын алып жатырмыз. Бұл енді әдегенде бастаған жеріміз. Бұдан да жоғары болады деп үміттеніп жатырмыз енді. Биыл жетісулық диқандар 600 мың тоннадан аса тәтті түбір жинамақ. Қазір өнімнің әр тоннасын 40 мың теңгеден өткізіп жатыр. Зауыт 15 мың теңгеден сатып алса, қалған 25 мың теңгесін мемлекет субсидиялайды. Спасибо государству, что субсидирует. Мемлекет тарапынан субсидия беріліп, уақытылы көмек көрсетілгеннің арқасында мол өнім алып отырмыз. Қант қызылшасын биыл 120 гектарға ектім. Былтыр гектарына 90 тоннадан алдық. Биылғы көрсеткіш одан жоғары. Өнім жылдағыдан мол болғандықтан құмшекер шығаратын зауыттарда өндірістік қуатын арттырған. Олар қазір алқаптан келген тәтті түбірлерді тәулік бойы үздіксіз қабылдауда. Биыл зауыттар жалпы 90 мың тоннаға жуық қант өндіруді жоспарлап отыр. Кешкі 8-ге дейін қақпамыз ашықтырып, кешкі 8-ден халық қойған машиналар болса, олардың бәрін сол сағат 8-де бүкіл бәрін кіргізіп жібереміз территорияға. Содан бұл біткеншеден түнімен жаңағы қабылдау процесі жүріп жүреді. Қызылшаны тасып біткеннен кейін қазір қожалықтар өздері келеді бухгалтерияға есептесеп, сол активтің қолына алғаннан кейін 10 күн аралығында төлеп береміз. Жалпы Жетісу өңірінде қант өндірісін өркендету үшін үкімет қызылша өсірушілердің жанар жағармайымен қоса тұқым тыңайтқыш суын да субсидиялап береді. Нәтижесінде егіс көлемі де жылдан жылға ұлғайып келеді. 22 жылы бізде 4-6 мың гектар қант қызылшасы себілсе, былтыр біз 8700-ге жеткіздік. Ағымдағы жылы бұл бағыттағы жұмыс қарқынды жүріп жатыр деп айтуға болады. Қазір диқандар алқаптарда тынымсыз еңбек етіп жатыр. Ауа райы қолайлы болса, қызылша жинау науқанын қараша айының 15-сінде аяқтау жоспарланған. Меруерт Мұратбек, Мирас Анитов, Жібек жолы.